Армысыздар, алда көрөтүндөрүңүз. Улунун мүрдөсүн 1,5 жыл издеген бе, шумбак жагдайда жоголуп өлү табылган жигиттин денесин майтхана кызматкерлери кайда жиберген? Миллиардтап акча бөлүнсө де, әлі күнге жөні түзуу ажетхана салмаган ба? 1,7 миллиард теңге каржы бөлүнөт жыл сайын. Жанагы казак туризм компанияга. Туризмди дамытууга деп берилген кырвар каржы желге ушту ма? Натыйжа кайда? Көкбазардын 200-дөн астам саудагери далада калуу мүмкүн бе? Кредитим бар, башка семьям бар, мен сондо оны калай асыравым керек? Ереулге чыккандардын талабы кандай? 10 күн мурун гана тагайындалган башчы неге саудагерлерден кашып жүр? Bir gün jürse aylap turama. Bıldırgan alıngan jaŋa koğamdık kölükter nege buzula beret? Kechene 7 yıl, естественно, эти автобусы просто придут в хлам. Сапасыз автобустарды ал деп тасмалдаушыларды мәжбүрлеген ким? Энди осы жерден өзгөде жаңалыктар толығырак. Бүгүн элимизге ресми іс сапармен келген Түркия башчысы Режеп Эрдоганды президент Касым-Жомарт Токаев әуежайдан күтүп алды. Сондай-ақ екі ел президентінің кездесуі стратегиялық ынтымақтастық кеңесінің 4-ші отырысында жалғасты. Онда нақты 5 мәселе талқыланды. Жиында сыртқы саясат, инвестиция, сауда-экономикалық ынтымақтастық, әскери өндіріс, көлік-логистика, ауыл шаруашылық, энергетика салаларындағы байланыс сөз болды. Бұл ретте Қасым-Жомарт Тоқаев Түркияның Қазақстандағы ең ірі 10 инвестордың қатарында екенін атап өтті. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев Түркиямен сауда-саттық әлеуетін арттыру үшін Транскаспий дәлізін дамыту қажет екеніне тоқталды. Сонымен қатар мемлекет басшысы алдағы уақытта екі ел арасындағы сауда айналымын 10 миллиард долларға жеткізуді мақсат еттік деді. Жиын кезінде президент Режеп Эрдоғанға 1-ші дәрежелі достық орденін тарту етті. Күн тәртібімізде бірқатар мәселелер бар. Бүгін пікір алмасамыз, уағдаластыққа қол жеткіземіз. Алдында біздің делегациямыз бұл мәселелер бойынша жақсы жұмыс істеді. Сондықтан ешқандай кедергі болмайды деп мен ойлаймын. Бүгін президенттікке кандидат ретінде ұсынылған Жұматай Алиев пен Салтанат Тұрсынбекова қазақ тілінен емтихан тапсырды. Үш кезеңнен тұрған сынақ нәтижесін саралаған лингвистикалық комиссия Алиев пен Тұрсынбекова мемлекеттік тілді толыққанды меңгерген деген шешім шығарды. Ал Мұқалмас қоғамдық бірлестігі атынан президентке ұсынылған Нұржан Әлтаевты тіркеу жұмысы тоқтатылды. Себебі орталық сайлау комиссиясы бұған дейін үміткер тапсырған құжаттардың сәйкестігін анықтау мақсатында құзырлы органдарға жіберген болатын. Ал Астана қалалық соты Әлтаевтың кандидат есебінде қабылдау туралы жұмысты уақытша тоқтатуды ұсынған екен. Орталық комиссиясынан сүрінбей өткен кандидаттарды тіркеу кезеңін бастады. Сайлау комиссиясы мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевты кандидат деп ресми тіркеді. Ел президенті Қасым-Жомарт Тоқаевты қолдауға 399809 қол жиналған. Кандидат куәлігі президенттің сенімді өкілі Ерлан Қошановқа табысталды. Президентке үміткерлерді ресми тіркеу 21 қазанда аяқталады. Отыр жылда қарапайым даладағы дәретханаға жарымадық деген бір топ мәжілісмендер бүгін қазақ туризмді сынның астына алды. Жылына қазынадан 2 миллиардқа жуық қомақты қаражатты емденетін компания туризмге жауапты елдегі негізгі оператор. Десе де осы салада әттең айлар аз емес. Шучинск, Бурабай және Зеренді курортты аймақтарында, Көлсай мен Шарын шатқалында тіптен Алматыға тиіп тұрған Шымбұлақта биодәретхана табудың өзі қиын. Мәселен, еліміз бойынша санитарлық талаптарға сай 350 биодәретхана жетпейді екен. Театр киім ілгіштен басталса, туризм қарапайым дәретханадан басталады. Санитарлық талаптарға сай болу үшін экосаябақтар мен тарихи туризм аймақтарында әр 100-150 метр сайын биодәретхана болуы тиіс. Ал бізде ұятта болса, жаның қысылса, дәрет сындыратын орын таппай, көпшілік айналаны ластауға мәжбүр дейді халық қалаулылары. Ал осы туризм саласының көсегесі көгеруіне тікелей жауапты Қазақ туризм компаниясына үкімет жыл сайын 1,7 миллиард теңге қаржы бөледі екен. Программада біздің жол бойынша туалеттер қою керек.
Энди ул ар 100 шахрым, 150 шахрымга коюлады. Карапайым туалетке жарамай отурмуз го. 1.7 миллиард теңге каржы бөлүнөдү жыл сайын. Көркүнө көз тоятын, бирок кызмет көрсөтүүнө көңүл толмайтын туристтик аймактарда соңгу 5 жылда куну 5-7 миллион теңге туратын дарытканалар орнотулган. Онун өзүндө бирде стейт, бирде аяздан эсиги катып калады. Ал Казак туризм компаниясы жыр болган дарытхана маселесине биз жоопту эмеспиз деп ат тонун ала качты. Жергиликтүү акимдиктерге жылдык кажеттүү нысандардын тизимин беремиз, ары карай иш аким каралардын мойнунда экен. Ya, şimdi siz aytıp oturan 30 yıl boyu jinalıp kalan bir mesele, ol mesela ajetkanalar tek gana turistler üçin emes, ol jergilikti halk üçin de salınu kerek koy. Biz negizgi turistik lokasiyalarga 500'ge jok osunday ajetkana salu kerek degen jağı analizdi barlık gosorgandarga berdik. Sonun kazirgi künge 3 yıldın içinde 3'ten biri, yani 160'a jokka ornatılgan. Қазір жыл сайын туризмнен ел бюджетіне 100 миллиард теңгеден астам пайда түседі. Жалпы ішкі өнімнің 5%-ы осы салаға тиесілі. Ал депутаттар жолаушы демалып шырайлы жерлерді туризм кластеріне айналдыра алмаған Қазақ туризм компаниясындағы құзыретті алып тастауды сұрауда. Қаражатты әр туристік компанияға әлеуетіне сәйкес үлестірген дұрыс деген пікірде. Айжан Шамшидин, Нұркен Тоқмурзин, Информбюро, Астана. Алматыда көк базардағы саудагерлер шу шығарды. Киім-кешек сататын кәсібиелері жаңа басшылықтың жаңа ережелеріне қарсы шықты. Себебі келгеніне бір ай болмаған бастықтар жалдау құнын бірден 2-3 есеге көтереміз деп ескертті дейді. Наразы болған кәсіпкерлер егер ақы қымбаттаса, аз табысымыздан айырылып жабылып тынамыз ба деп қорқады. Ал басшылық ешқандай хабарландыру болған емес деп ақпаратты жоққа шығарып отыр. Дана Шекеева Көкбазарда 5 жылдан бері киім-кешек сатат кәсібін бастағанына бірнеше жыл болған ол жаңа басшылықтың сауда орнының құнын қымбаттатуға наразылардың бірі. Қазірдің өзінде пайда көретініміз шамал деген әйел жалдау ақысы қымбаттаса жабылудан басқа амал жоқ деп отыр. Себебі көп. Жаңа павильонға келетін адам азайған, сауда саттық жоқтың қасы. Оған қоса өзі жалдайтын бутиктен бөлек төлейтін қарызы мен міндетті төлемдері бастан асады екен. Мен, например, 12 квадратым, менікі 84 мың болса, менікі қазір почти 170-ге жетеді да. Мен соцна Числение төлеймін, медстраховка төлеймін да, жаңағы пенсионкамды бәрін төлегенде мен 200 бәлем бай, мен одан да басқа кредитім бар, басқа семьям бар, мен сонда оны қалай асырауым керек. Жаңа павильондағы бутиктердің орташа көлемі 12 шаршы метрді құрайды. Бүгінде метріне 7000 теңге төлеп отырғандар енді айына кемі 170 000 теңге беруіміз мүмкін деп ашулы. Кәсіпкерлер келгеніне 2 апта ғана болған басшылардың арадағы келісімді бұзуы да осы мақсатта болуы керек деп топшылайды. Сөйтіп 1 қарашадан жаңа бағада жаңа шарт жасамақ деген пікірде. Жиылған наразы топ олардың түрі тұрмақ атын білмейміз дейді. Бас сала бағаны көтергенше базардағы жағдаймен танысып кем-кетігін дұрыстасын деп талап қойды олар. Бастықтар ауса береді, ол келген ауысқан бастықтардан пайда жоқ. Тексері басын, қара басын, өздері сол бір бутикті алып, тұрып көрсін, қалай, қандай ақша табатынын, қалай қиналатынын, сол кезде мұш түсінер. Баға не себепті көтерілетінін сұрау үшін басшылыққа кірмек болдық. Башылардың біріне қоңырау шалғанымызда бағаны көтеру туралы ақпаратты бірден жоққа шығарды айтуынша ешқандай хабарландыру болмаған. Саудагерлер жел тұрмаса шөптің басы қозғалмайтынын айтады. Ал ақыры жалғалу құны өсетін болса, басшыларға да кәсіпкерлерге де тиімсіз екенін түсінсе екен дейді. Азамат Қабетов, Ринат Абілқайыров, Информбюро, Алматы. Петропавлда былтыр ғана лизингке алынған жаңа автобустар бір жылға жетпей бұзылып жатыр. Тасымалдаушылар жаңа қоғамдық көліктердің қосалқы бөлшектері бірінен соң бірі істен шығып жатқанын айтады. Қытайда шығарылып Қазақстанда құрастырылатын автобустарға елімізде қосалқы бөлшектер де жоқ екен. Енді кәсіпкерлер 4 миллиард теңгеге тұратын 100 жаңа автобустың несиесі төлеп біткенше техниканың сау тамтығы қалмай ма деп қорқады.
Бул жалпы коно 4 миллиард теңге тұратын 100 жаңа автобусты қалаға жеткізген кезде түсірілген видео. Сол кезде жергілікті билік өкілдері тұрғындарға бұл қоғамдық көліктерді жайлы, сапалы деп сүйіншілеп тұрып көрсеткен еді. Бірақ бір жылға жетер-жетпес уақыттың ішінде автобустар бірінен соң бірі бұзыла бастаған, ал тұрғындар жаңа техниканың сын көтермейтінін айтады. 2-3 автобус есть. Соның кесірінен қоғамдық көліктер өз уақытымен жүрмейді. Бір бағытта 2-3 автобус қана көреміз. Бұл сұмдық қой. Бір сағаттың ішінде 2 автобус келеді. Ал тасымалдаушылар бір жыл бұрын ғана лизингке алған автобустардың күнара істен шығатынын жасырмайды. Әрбірі 40 миллион теңге тұратын Қытайда шығарылып, Қазақстанда құрастырылған Ютонг автобустарының сапасы бағасына сай болмай шықты деп ашулы. Бірінің ажыратқыш тетігі, екіншісінің тежеуіш жүйесі сияқты қосымша бөлшектері кезекпен істен шығып жатыр екен. Сұрақсы сол, бөлшектерді ауыстыратын сервисті орталық Қазақстанда атымен жоқ. Автобустар бір жылдың ішінде осындай күйге түсті. 7 жылдан кейін несиені төлеп біткен кезде ескі құсқы темір терсекке айналады. Автобустардың бағасы да өте қымбат. Биліктің үгіттеуімен бізге осы техниканы несиеге алғызды. Тасымалдаушылармен кездесуге келген қытайлық компания өкілдері қоғамдық көліктің не себепті істен шыға беретінін түсіндіруден бас тартты. Бірақ кәсіпкерлермен жеке дара кездесу өткіземіз дейді. Ал қала билігі жаңа автобустарды тасымалдаушылардың өзі таңдаған, әкімдік оларға қыстап қол қойғызбағанын айтады. Акимат оны ешкімге алдатқан жоқ. Ол құжаттарды қарасаңыз, договорларды қарасаңыз, ол договорда үш қол тұр. Өз подрядчик, СПК и ФРП. Ол біздің қолымыз жоқ, Акимат. Тасымалдаушылар қоғамдық көлікке тиесілі субсидияны дұрыс ала алмай жүргендерін де айтады. Ол қаржыны әкімдіктен айлап күтеміз дейді. Ал жергілікті билік тасымалдаушыларға 2 миллиард теңге қаржы бөлгенін, оны жыл аяғына дейін толық өтейтінін жеткізді. Руслан Расуланұлы, Азамат Елубаев, Информ бюро, солтүстік Қазақстан облысы. Ақтауда таза суға зар болып отырған халықтың мәселесін өңірдің шенеуніктері әлі күнге шеше алмай отыр. Өйткені қаладағы пәтерлердің құбырынан ішпек түгілі жуынуға да жарамайтын қап-қара лай су ағып жатыр. Тұрғындар бірнеше жылдан бері осындай сапасы су үшін ақы төлеп шаршадық дейді. Ол аздай жаздай тіпті бір тамшы суға жарымадық деп ашулы. Ал күз келгенде ыстық судың рахатын көреміз бе деген жұрт оның да лас екенін көріп ашынып отыр. Света Өтелгенова таңертең құбырды ашқанда мұнайдай қара суға қарық болдым деп мәселесін әзілмен жеткізді. Кесте бойынша кешігіп келетін ыстық судың түрі осы дейді. Айтуынша жаз бойы тіршілік нәріне зар болғанымыз аздай жуынуға да жарамайтын лай суға ақы төлейміз деп ашулы. Қазір амалы құрыған келінше көшедегі автоматтардан су тасып жүр. Оның әр литріне 10 теңге төлеп күніне 20 литрін тұтынады екен. Жаңа мен кухнядың аштым, ашсам қап қара қара су, ыссы су жаңа келіп бастап атыр. Туалетің бар, кухняң бар, пасудың бар, тамағың бар пісіретін. Оның бәріне қайта-қайта аняқтан су тасып 5 литровыда. Ода не делает? Бірінші қасырда мынандай дұрыс жағдай жасалу керек қой. Бәр нәрсеге адамдар ақшасын төлеп атыр. Суды сатып алып ішу деген ол енді дұрыс емес нәрсе деп ойлаймын қазіргі заманда. Ауыз судың әлегін айта-айта шаршаған халық енді кімнен көмек сұрарын білмей отыр. Әкімдіктегілер болса, облыс бойынша тәулігіне 51 мың текше метр судың жетпейтінін растап отыр. Бұл мәселені шешу үшін 2025 жылға дейін 9 зауыт салу үшін 282 миллиард теңге қаражат бөлу жоспарда бар дейді. Барлық зауыттың қуаты 260 мың текше метрді құрайтын болады. Тәулігіне бұл зауыттар уақытылы іске қосылатын болса, жаңа айтқан аталған мына облыстық деңгейдегі ауызсуға деген қажеттілік толықтай өтеп, мәселені шешетін боламыз. Бұдан бөлек әкімдіктегілер Ақтау қаласының ауызсу, кәріз және жылу желілерінің тозығы жеткенін айтып отыр. Сол үшін алдағы 2 жылда 918 шақырым инженерлік желіге жаңғырту жұмыстарын жүргіземіз деп сендірді. Махаббат Нұржанқызы, Фархат Шаткамин, Информ бюро, Маңғыстау облысы. Түркістан облысының Кентау қаласында дәмханадан тамақты тапсырыспен алдырып, ауруханаға уланып түскен 98 науқастың 55-і бүгін үйлеріне шығарылды. Айта кетейік, кенді қаладағы қоғамдық тамақтану орнынан әу баста 168 адам уланып, жағдайы орташа ауырлықта болған 100-ге жуық науқас емдеу мекемесіне жеткізілген еді. Ал қалғаны амбулаторлық ем алуға үйлеріне жіберілген болатын. Дәрігерлердің көмегінен кейін денсаулығы түзеліп, үйіне жіберілген 55 науқастың 31-і бала, 14-і ересек адамдар. Олардың ішінде 2 жүкті әйел бар. Әзірге адамдардың суши, пицца және тауық етінен түрлі тағамдарды әзірлейтін орындағы нақты қандай астан уланғаны белгісіз. Жаппай улану жағдайынан соң дәмхана жұмысы уақытша тоқтатылып, онда дайындалған тағамдардан алынған сынама арнайы сараптамаға жөнелтілген.
Полицейлер бул жайт боюнча кылмыштык иш козгоду. Азырге санитарлык-эпидемиологиялык бакылоо башкармасынын өкүлдөрү жоспардан тыш тексерүү тагайындап кәсіпкердин санитарлык кужаты менен аспаздардын медициналык тексерүүдөн өткөнү аныктамасы жоктугун аныктаган. Айта кету керек, тамыз айында гана дәл осы дәмханадан 8 адам фастфудтан уланып ауруханага түшкөн болатын. Түркия Византия заманындағы көне көп қабатты үйлерге саяхатшыларды қоныстандыруды қолға алды. Бұған дейін мұражай болған баспаналар басыбайлы емес, тек жалға беріледі. Осылайша турист тартудың түрлі тәсілдерін дамытқан Түркия тағы да таңғалдырып отыр. Сан дәуірдің көзіндей болған ежелгі қалаға информбюро тілшісі де куә болып келді. Жартастағы үйлердің жағдайын Нұрадин Рахай жеткізеді. Мен келе жатқан ескі шаһар қаласы Ргетасы кейіп мұндағысы 19-шы ғасыр, алдыңғысы 10 ғасырдан бері қаланған. Дәл осындай 2 қабатты, 3 қабатты үйлер мұнда 100-ге жуық. Бүгінде бұл толық мемлекеттің бақылауына өткен. Түріктер көнені әдемі кәдеге жаратуға көшкен. Әр үйді жергілікті жұртқа жалға беріп, күтімін мойнына жүктеп қойған. Осман империясының қолтаңбасы қалған үйлерді көруге шартараптан ағылған жұртта есеп жоқ. Bizleri tek kinodan көретін үйлерді көруге арнайы келдім. Таңданысымда шек жоқ. Құдды сол заманда жүрген деймін. Түркия мәдениет және туризм министрі византиялық дәуірдегі жартас үйлерді де туристерге жалға береді. Сырт көзге үңгір болып көрінетін таудағы тұрғын үй жер бетіндегі ең алғашқы көп қабатты үй болып саналады. Лифтсіз демесеңіз, жоғары қабатқа жетуге барлық жағдай жасалған. Алғаш тұрғын үй ғибадатхана Рим заманында тіпті парламент қызметін атқарған. Осман империясы тұсында дәріс ана болған. Келген адам қабырғадағы әр дәуірдің қолтаңбасын жазбай таниды. Отпен жылынып, түріктің шайын ішіп, айта кетер дүние, бұл Аязин ауылы Византия империясынан қалған. Яғни Афьон қаласы. Афьон қаласы атайып тұрғандағыдай опиум деген, яғни көкнәр. Содан болар символ ретінде өстіп қалдырып қойған. Хитит ве Фирик дөнемінде бұл қаланың 8000 жылдық тарихы бар 25 шіркеу, 100-дің үстінде көп қабатты үйлер. Олар Фрит, Византерия, Селжук, Оспан империясы тұсында түрлі қызмет атқарды. Жалпы жартастағы мұндай үйлерде 10 мыңға жуық баспана бар. Барлығы шартараптан келген туристерден бос емес. Түркия тек жайлы жағалаумен емес, осындай тарихи жәдігерлерге өте бай. Соның бірі Зевс құдайының шіркеуі. Оған іргелес жатқан сол заманның стадионы. Бізге шіркеудің жер асты қоймасында көру бұйырды. Мұнда уағында Зевс құдайына келген сыйлықтар сақталған деген дерек бар. Ал бұл аймақ тек көнелігімен емес, архитектуралық сәулетімен де ерекше. Нұрайын Рахай, Дәулетбай Нұрмахан, Информбюро, Түркия. Алматы облысының тұрғыны Светлана Еслямова қайтыс болған ұлының мүрдесін бір жарым жылдан бері таба алмай жүр. Ана Арманжанның мәйтінің жоғалуына Есік қаласындағы мәйтхана қызметкерлерінің қатысы болуы мүмкін деп топшылайды. Өйткені баласының өлі денесі мәйтханаға жеткізілгенімен шығарылғаны туралы ақпарат еш жерде жоқ екен. Тіпті оның жерлеу немесе басқа адамдарға беру туралы журналдарда да ешқандай жазба қалдырылмаған дейді. Арманжанның денесін іздеген ананың қақпаған есік жоқ. Алматы мен Алматы облысынан әділдік іздеп таппай Астанаға барған ананы әріптесін тыңдап қайтты. Светлана Еслямова бір жарым жыл бұрын қайтыс болған баласының денесін таппай жүр. Алматы облысы Есік қаласының мәйітханасынан 1983 жылы туған ұлымның денесі жоғалып кетті дейді әйел. Оқиға 2021 жылы болған. Светлана Еслямованың айтуынша баласы Арманжан Мырзалимов жаңа жылды достарымен қарсы аламын деп үйінен шығып кетіп сол күйі қайта оралмаған. Балам бүгін ертен келіп қалар деп үмітін үзбей жүрген анаға ұлының өлгені туралы қаралы хабар жетеді. Сот медициналық сараптамасында марқұмның жүрегі тоқтап қалған деп көрсетілген екен. Ең сорақысы ұлының мүрдесін мәйітханадан алып кетуге барған Светлана Еслямова баласының денесін таппай қалған. Оның айтуынша Арманжанның сүйегі 11 қаңтар күні Еңбекші Қазақ ауданының мәйітханасына жеткізілген. Алайда марқұмның денесінің мәйітханаға түскен уақыты барда мәйітханадан шыққан уақыты жоқ. Мәйіттің қайда кеткені әлі күнге дейін белгісіз. Осы балам жүлкеннің берсі. Ешқандай полиция, ешқандай прокуратура. Ешкім іздемей жатыр. Ешкім видават емес. Қалай ол? Енді бұл бала, видиш, паспортымен кірген. Ол бір неопознанный болса екен.
сол даже следователь Калиев бізге айтпаған ғой. Айтпаған. Хотя можно было, оказывается. Даже киімдерді сұрадым. Киімдерді беріңдер деп, киімі де жоқ. Паспортты сұрасам, паспорт көйдіріп тастадық дейді. Мәйітхана басшылығы Арманжанның денесінің қайда жоғалып кеткенін нақты айта алмады деп күйінеді анасы. Тек ұлымның суретін көрсетті дейді. Мәйітхана маңын торуылдаған ана әлі күнге дейін жұмбақ болып қалған сұрақтың жауабын ала алмай жүр. Ал адвокат Қадыржан Молда Шәріп болса, не мәйітхана тарапы, не тиісті құзырлы органдар дұрыс жауап бермей, бір-біріне сілтеп жүргенін айтады. Ал адвокат Қадыржан Молда Шәріп болса, неме айтқан Ал адвокат Қадыржан Молда Шәріп болса, не мәйітхана тарапы, не тиісті құзырлы органдар дұрыс жауап бермей, бір-біріне сілтеп жүргенін айтады. Бұған дейін 6 ай көлемінде адвокат ретінде тиісті өтініш хаттар, арыздар, шағымдар жазылды. Өкінішке орай оның барлығы орыс тілімен айтатын болса, тағы да отпискамен шеттетіліп кетті. Министрлікке жазсам ол төмен түсіреді, басқаға жазсам ол төмен түсіреді, әйтеуір барлығы бір-біріне сілтеп жүр. Осы орайда енді радикальный қадамға бет бұрдық. Әділдік іздеп амалы таусылған адвокат пен ананың бар үміті Астанадағы жауапты мамандарда. Қайтсек Арманжанның денесін табамыз деген екеу депутат Берік Дүйсенбиновтен көмек сұрап барды. Мәжіліс депутаты құзыретті органдарға хат жолдап, мәселені шешеміз деп отыр. Осы сұраққа тікелей жауап беретін органдарға қазір хат жолдаймыз. Бұл Әділет министрлігі, бұл Алматы облысының прокуратурасы, Алматы қаласының прокуратурасы. Бас прокурорға қазір хат жолдаймыз, сіздің осы сұрақты шешуге. Иә, мүмкіндігі болады. Мына сияқты азаматтар жылатып қоюға болмайды ғой. Шешуге тырысамыз. Ал адвокат Қадыржан Молда Шәріп Алматы облысындағы бұл жағдайды бас прокурор мен ішкі істер министрінен бастап президентке дейін жеткіземіз дейді. Ол кінәлі адамдарды жауапқа тарту үшін бар күшін салмақ. Ал қайғыдан қан жұтқан ананың бір ғана арманы бар. Ол өзім тірі кезімде баламның сүйегін тапсам екен дейді. Аршат Әділжанқызы, Нүркен Тоқмұрзин, Информбюро, Астана. Өзге де ақпараттар жөнінде Қазақстандық оқушылар енді дұрыс тамақтануды үйренетін болады. Қазірдің өзінде Астана мен Алматының бірқатар мектептері Адан Яға дейін салауатты тамақтану атты жаңа бағдарламаны оқытуды бастап кетті. Бұл курста балалар зиянды тамақтарды ажыратып, денсаулықтарын ерте бастан күтуді меңгереді. Сабақтардың барлығын онлайн түрде өтуге болады. Ал тың жобаны жүзеге асыруға Данон компаниясы қолдау көрсеткен. Жаңа оқу жылында Алматының 300-ден астам ал Астананың 23 мектебінде Адан Яға дейін салауатты тамақтану курсы оқытыла бастады. Әзірге жаңа бағдарламаны тек 4-ші сынып оқушылары сабақтан тыс уақытта меңгеріп жатыр. Интерактивті оқыту курсынан балалар дені сау болу үшін нені жеп, неден бас тарту қажеттігін үйренеді. Әрі салауатты өмір салтын ұстанып, денсаулықтарын күтуге дағдыланады. Сабақтар балаларға түсінікті және қызықты формада әңгімеленеді. Әрі ақпарат қызықты сурет пен бейнеролик арқылы түсіндіріледі. Оқу әдістемелік кешенді әзірлеуге Данон компаниясы демеушілік жасаған. Бұл тек Данон ғана емес, Бандуэль компаниясының Алматы және Астана қалалары білім басқармаларының бірлескен жобасы. Біздің басты мақсатымыз дені сау ұрпақ өсіру және адамдарды дұрыс тамақтануға дағдыландыру. Данон компаниясы 6 айлық баладан бастап ересектерге де арналған пайдалы тағамдар желісін шығарады. Мемлекеттік ұйымдар жүргізген зерттеу кезінде мектеп жасындағы қазақстандық балалардың әрбір үшіншісінің асқазан ішек жол ауыратыны, ал әрбір бесіншісінің 9 жастан бастап артық салмақтан зардап шегетіні анықталған. Сондықтан мамандар мектеп бағдарламасына мұндай пайдалы курстардың қосылғаны құптарлық дейді. Нет, в общем-то, информированности населения. Тұрғындардың оның ішінде балалардың дұрыс тамақтану жөнінде хабар аз, ал мына әдістемелік оқу кешені балаларды ерте бастан пайдалы және уақытылы тамақтануға үйретеді. Сол арқылы түрлі аурулардың алдын алуға болады. Барлығы 34 сабақтан тұратын қазақ және орыс тілдеріндегі курс мектепте элективті пән ретінде оқытылады. Алайда оның артықшылығы балалар сабақтардың барлығын үйде ата-аналарымен бірге интернет.рок.ру порталында онлайн форматында өтеді. Ал жобаны әзірлеушілер болашақта бағдарлама барлық бастауыш сыныптарына оқытылуы мүмкін дейді. Айдана Мейрамбайқызы, Рената Бұлхайыров, Информбюро, Алматы.